Я осмен қатарынан үшінші жұп 65 келі салмақта Арлан Грипп Про аясында 4 рет осмен 5-ші рет белдесуін өткізіп отырған Бауыржан Алымбаев назарларыңызда және тағы бір алматылық спортшы Арман Абек. Арман Абек небәрі бір белдесу өткізген Мәулен Апендинің қолынан жеңіліске ұшырады. Ал Бауыржанға келетін болсақ, қазіргі таңда Арлан Грипп Про аясында рекорды 2-2. Ең алғашқы белдесуінде Альберт Ахмаевтан басым түссе, екінші айналымда екінші белдесуін Самат Айтменбетке ұтылып қалған болды. Міне өкшеге қазір ауырту әдісіне көшті. Осымен қатарынан екінші белдесу дәл осындай әдіспен аяқталып отыр. Өте қауіпті бұндай әдіс, әрине спортшының денсаулығына зиян келтіруі әбден мүмкін. Бауыржан Алымбаев дәл осы Арлан Грипп Про аясындағы ең тез жеңістің қатарына кіретін сөзсіз дәл осы белдесу өте тез аяқталды. Жылдам. Да, за 19 секунд одержал победу Бауыржан Алымбаев. Досрочную победу. И вторая к ряду скручивания, да, пятки. Если стопы. Стопы. То холд, да, если правильно назвать его, именно используя мои знания английского языка. Возвращаемся в раздевалку, по всей видимости. Кто-то еще, наверное, смотрит сейчас в перерывах наши схватки из участников сегодняшнего ивента. И думают, что, наверное, так же поступлю, как Ришат Тунеязов. И Бауыржан сделал абсолютно то же самое, да, Исатай? Я осмен қатарынан екінші рет дәл осы әдісті көріп отырмыз, бірақ соңы бірдей болғанымен бастамалар әртүрлі болды, әртүрлі позициядан бастады. Және өте қауіпті әдістердің бірі. Жарақат алып қалуы мүмкін, көптеген спортшылар соның салдарынан да өте тез беріліп жатады. Егер сен жарақат алып қалуы әбден мүмкін. Қысқа да жылдам осы белдесуінің ең үздік сәттері міне дәл осы ауырту әдісінен шыққан сәт. Я прям почувствовал эту боль. Иә, шынымен де бұл бұндай әдіске шыдау өте қиын. Міне осылайша үш белдесу артта қалды.